Аркадағы әлеумет армысыздар, эфирде постскриптум бағдарламасы, студияда Бақытгүл Төлеуханқызы. Биыл Қарағанды облысында жасыл ел еңбек жасақтарының 20-шы маусым аясында 14-35 жас аралығындағы жастарымыз еңбекпен қамтылуда. Жастардың бос уақытын пайдалы ұйымдастыру жас мамандарға жеңілдетілген ипотекалық несие беру бағдарламасын орындалысы мен жалпы жастар мәселесін оңтайлы шешу бағытындағы іс-шаралар төңірегінде сөз етсек, студиямыздың қонағы Қарағанды облыстық жастар саясаты мәселелер жөндегі басқарманың басшысы Ильяш Нұржан Ағыбайлы. Нұржан Ағыбайлы, студиямызға қош келіпсіз. Қайырлы күн. Нұржан Ағыбайлы, міне биыл Қарағанды облысында жасыл ел жасақтарының сапында былтырға қарағанда сарбаздарымыз жалпы қыз жігіттеріміз артық деп ақпарат естіген болатынбыз. Осы турасында айтып өтсеңіз. Енді өздеріңізге белгілі, бұл дәстүрлі түрде биыл 20-шы маусымын ашты осы жасыл ел жасақтарының еңбек маусымының. Өздеріңізге белгілі, биылғы жыл республика бойынша ең көп біз Қарағанды облысы, өйткені былтыр жыл үшін болса биыл 4820 адамды қабылдап отырмыз. Бұл енді 14-35 жас аралығындағы азаматтар. Бұның бір енді айта кететіндей болсақ, бұның бір үлкен бір септігі жастарды еңбекке тәрбиелеу, екіншіден отбасына бала өзіне керек қаражатын алуға бюджетке бір үлкен бір өздеріне үлес қосады. Екіншіден тазалық, жаңағы төңіректі, ауламызды, туған жерімізді таза ұстауға, бұл жастардың қатысып көгалдандыру, абаттандыру жұмыстары, экология акциялары қатысуы бір үлкен бір септігін тигізеді деп ойлаймыз. Бізде осы 3-ші маусымнан бастап осы маусымдық жұмыстар басталды. Бізде 14-ші маусым күні біз осы облыстық жасыл ел еңбек жасақтарының 20-ші маусым Қарқаралы қаласында жас дәурен балалар демалдыру орталығында сол жерде ашылуы болып өтті. Бұндағы мақсатымыз сол төңірекке бару. Екіншіден сол төңірекке Қарқаралыға барғанда сол жерде экологиялық үлкен акциялар өткіздік. Сонымен қатар жылда біз бір әншілерді шақырып сырттан жастарға, сонда хедлайнер әншілерді шақырып, сонда бір шоу сондай өткізу жоқ. Биыл олай емес, сол жергілікті сол ауданның өнерпаздарының концертімен, сонымен қатар бір үлкен игілікті іс. Мысалы ғана президентіміз айтып кетті, таза Қазақстан, таза аймақ деді. Оның ішінде өздеріңіз жыл басталғалы көріп отырсыздар, киелі мекен деді. Мысалға айтатын болсақ, киелі мекен, біз мынау Қарқаралы өздеріңізге белгілі, табиғаты тамаша, нағыз бір табиғатымен тамсандыратын жер. Біздің екінші швейцариямыз деп айтады. Екінші швейцариямыз деп айтады. Сол жерге біздің жасыл ел жасақтарынан сый болсын деп біз Шайтан көлге шығатын жол енді ұзақ қой, 4 сағаттық. Соның бір 200 метрдей жерін біз арнайы эко баспалдақ ағаштан кесіліп, жаңағы сырттан туристер келсе де басқалар болса да анау жаңбыр жауғанда өздеріңіз білесіздер, сазылай бастады. Соған эко баспалдақ біз сый ретінде жасап кеттік. Бұл сол Шайтан көлге баратын кішкене өрге шығу керек. Сол өрге баспалдақ жасап баспалдақ. Ол келешекте енді біз бұл челлендж ретінде қолдап отырмыз. Енді келешекте сол ұлттық табиғат паркі бар, Қарқаралы әкімдігі бар, соны жалғастырып, соның басына дейін солай істесе, ол тек қана біздің Қазақстан емес, шетелдік азаматтар келсе де анау өзі керемет бір ерекше бір сый болып тұр. Енді тағы да бір айта кететіні, бұл жерде де үлкен экология акциялар ұйымдастырдық. Жастар бір бірімен танысты, білісті, жаңағы айтатын болсақ, бой жазып ел көріп қайтты. Мысалға айтатын болсақ, олар да өздерінің сондай барғанда жерімізді, елімізді осылай керемет қып ұстасақ деген өздерінің үлкен бір арман мақсаттары болды. Сонымен қатар бір айта кететіні, өзі бұл 14-16 жас аралығына дейін бұл жұмыс сағаты 4 сағаттық. Бұл жерде 75 мың теңге көлемінде қаражат алады, ал 16-тан жоғарғылар 105 мың теңге көлемінде 6 сағаттық жұмыстары бар. Сондықтан биылғы жыл тағы да бір айта кететіні, бұл жасыл ел Қарағанды деп, Қарағанды облысы деп арнайы автоматтандырылған онлайн тіркелу жаңағы немесе арнайы бір ссылкамен кіреді да онлайн тіркеледі. Бұрындары мысалға көп жағдайда айтады, ойбай басқа біреулер кіріп кетті, өйтіп кеттірмейді. Солай онлайн тіркелді. Бұл бізде 8 сәуір мен 8 мамыр аралығында өтті. Мысалға айтатын болсақ, бізде яғни жасыл ел жасақтарына сарбаздарды қабылдау онлайн түрінде, жаңағы электронды дейді ғой, электронды түрде қабылдау болды. Бұның бір пайдасы жаңағы балаларға еркін тіркелуге. Екіншіден бұл жаңағы айтып кеттік, тіпті балалардың жылдан жылға көптігі, бізде 500-ден астам бала арнайы резервке тұрды. Егер бір бала ауыр қап шықпай жағдай, немесе бір жерге көшіп кетті, басқа да бір жағдай болғанда орнын ауыстырып жаңағы балаларды аламыз деп отырмыз енді. Сосын балалар бір айлап жұмыс істейді. Бір айлап істейді. Бір айлап жұмыс істейді, келесі айда басқа бала. Басқа бала керек, өйткені оның бәрін қамту. Өйткені бала құрамы көп. Балалардың қызығушылығы артып отыр. Базалы көп, балалар көп, бәрі жұмыс істегісі келеді. Бос уақыты бұл жағынан бір пайдасы. Ол жерде тек қана сол мысалға айтатын болсақ, биылғы жыл
әрбір мектепте оқитын оқушыларды әр өз мектептеріне бекіттік. Сонда өздерінің мектептерін ауласын жаңа абаттандырып, гүлдерін суарып, қоқыстарын тазалап, сырлау, әктеу жұмыстарына қатысады. Бұл да бір жақсы өзінің туған жеріне. Сосын тағы да бір айта кететін жағдай, бұл балалардың жаңағы уақытын тиімді пайдалану қазіргі кезде біз қоғамда үлкен мәселе болып тұр ғой. Мынау балалардың мынау гаджеттерге, телефонға кіріп телміріп үйде отыра береді, күні түні мысалы болады. Yeah. Бір күн, екі күн үйден шықпай, сол телефонмен ғана отырып келуі мүмкін, тамақ ішіп. А бұл бір мезгіл балалардың жаңа еңбекке шығады, жаңағы жұмыс істейді. Сонымен қатар тек қана жұмыс емес, мысалға айтатын болсақ, мынау қаламыздың орталық саябағында да көріп жатсыздар, мынау қалалық жастар ресурсы орталығы күнделікті әр жұма сайын әртүрлі мысалға акциялар, бір челленджді ұйымдастырады, танымдық нелері. Сонымен қатар жастардың арасында қазіргі белең алып бара жатқан, мысалға айтатын болсақ, нашақорлық, солардың алдын алу бойынша арнайы инспекторлармен кездесу. Сонымен қатар жаңағы анау қазір айтып жатырмыз ғой, көп жағдайда анау құмарпаздық дейді, лудомания, жаңағы құмар ойындарға кіріп кетіп жатады. Солардың алдын алу осындай үлкен бір іс шаралар ұйымдастырады. Сонымен қатар салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында әртүрлі жаңағы жаттығулар ұйымдастырылады, кездеседі, жаңағы фитнес нелер бар. Жасыл ел құрамында жұмыспен ғана шектеліп қалмайды, жан жақты балалар өздері де дамыды. Сол балалардың тек қана жұмыспен шаршап кетпесін, бала ғой жас. Сондықтан жас талшығық, солардың да бір мезгіл көңіл күйін көтеру мақсатында сондай іс-шаралар ұйымдастырып отырады. Бұл да балалардың жаңағы бір ай істесе де соған бір құлшыныспен жақсы баруына, жақсы уақыттарын тиімді пайдалануға арналған бір үлкен бір жақсы жоба деп айтуға болады. Нұржан Ағыбайұлы, енді таяуда осы жасыл ел жасақтарына арнап арнайы киім тігіліп жатқанда хабардар болып жатырмыз. Негізі жасыл түсті киім үлгісі бар, бірақ енді имиджілік форма даярланып жатыр деп те. Иә, біз өткен жылы арнайы телеарналарды шақырдық. Бізде мысалға айтатын болсақ, мынау жасыл ел жасақтарын арнайы «Жарқын болашақ» деген қоғамдық бірлестік ұтып алды. Сол осы біздің Қарағанды қаласының техника және сервистік колледжі бар екен. Сол жермен арнайы келісім шартқа отырып, сол жердің үлкен өзі, сол колледждің өзінде тігін үлкен цехтар бар екен. Үш неден тігіп жатыр. Біз өткен жолы осы бүкіл облыстық ақпарат құралдарын шақырып арнайы таныстырдық. Сол жердегі бір жағынан жергілікті біздің мысалы колледждерді және тауар өндірушілерді қолдау, екіншіде бір жағынан жақсы. Екіншіде сол жердегі 100-ге тарта қыз балалар тігінмен айналысып отыр жаңа. Сонда қарап отырсақ, бұлар бірінші, екінші, үшінші курстың студенттері. Сол жерде қосымша тұрып, сол жалақыларын, жұмыстарын жатыр. Енді анау базасын көрсек, бәрі толығымен бүкіл жаңағы, мысалға айтатын болсақ, алдындағы біз шығарған бір нелеріне, футболкаларында біз анау наклейкамен жабыстыра салсақ, бұл жерде жаңағы тігін несін өздеріңіз көрсеңіздер, анау жіппен арнайы кереметті тігіп жатыр. Заманына сай жаңағы бүкіл жаңағы қазіргі жаңа оборудование жаңағы сол тігін нелерінің барлығы сол жерде бар екен бүкіл. Соны өз көзімізбен көріп қайттық, онда осы бұқаралық ақпарат құралдарына жарияладық. Келешекте, мысалға айтамыз, біз келешекте толық осы колледждермен келешекте жұмыс жүргіземіз деп ойлаймыз. Бұл ретте ірілі кәсіпорындар емес, жаңадан іске баулып жатқан жас мамандарды үйрету. Болашақ тігіншілер сол жерден мысалға практикадан өтіп жатыр, жаңағы өздерінің жұмыстарын тігіп жатыр, мысалға айтатын болсақ, бұл да бір жақсы жоба жергілікті жерде өзіміздің колледждерде сондай мүмкіндік әл ауқаттар бар екен. Жалпы осы киім формасымен тегін қамтамасыз етесіздер ғой? Тегін қамтамасыз етеміз, бұған да арнайы қаражат бөлінген, өйткені балалар келгенде біріншіден бұл киім, бұл жаңа айтып кеттік, қажеттілік, еңбек қауіпсіздігін сақтау. Екіншіден имидждік жаңағы өзінің киімін бәрін көріп жүрген бетте адамдар бірден көзге түседі, бұл енді жаңағы арам шөпті жұлған әктеп жүрген бұл жасыл ел жасақтары деген сияқты міне қалыптасқан. Бұл жаңа айтып кеттік. Иә, соңғы жылдары жасыл ел жасақтарының сондай бір белсенді әрекетін көріп отырмыз. Бұның ішінде жаңағы айтып кеттік, негізгі басымдылық бұл жаңағы айтып кеттік, жетім балалар бар, ата анасымен қамқорсыз қалған балалар, көп балалы отбасылар бар, жаңағы мүмкіндік шектеулі жаңағы балаларды осы арнайы тартып отырмыз осы мәселеге. Олар да қамтылып отыр бұл жерде. Негізгі мақсат осы жаңағы жасөспірім балаларды, жастарды жұмыспен қамту ғой. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Бүгінгі бағдарламамызда ел болашағы жастарымыздың әлеуеті турасында, жастарымызды жұмыспен қамту, жастардың бос уақытын тиімді ұйымдастыру турасында әңгіме өртудеміз. Студиямыздың қонағы Қарағанды облыстық жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарманың басшысы Нұржан Ағыбайұлы. Нұржан Ағыбайұлы, соңғы жылдарда тағы бір сондай бір тиімді бағдарламалардың бірі мынау жас мамандарды ипотекалық несиемен қамтамасыз ету. Аймақтық бағдарлама бар. Аймақтық бағдарлама бұл кейінгі үш жылда іске асырылып келе жатыр. Бұл да жаңа қарап отырсақ, қазіргі жас мамандарға үлкен, мысалға айтатын болсақ, қолайлы
әлде жеңілдетілген. Бұл тараптан қарап айтып отсақ, өзіміз Қарағанды қаласы әкімдігі тарапынан 1 миллиард, сонымен қатар отбасы банк тарапынан 500 миллион бөлініп отыр. Сонымен қатар былтырғы жылдан бастап біздің Теміртау қаласынан да қарастырып отыр. Биылғы жылдың өзінде 425 миллион, ал мынау отбасы банк тарапынан 225 миллион құрады. Сонда бір 2 миллиардқа тарта ақша осы екі қалада іске асырылып жатыр. Бұндағы жаңағы айтып кеттік. Бұнда жаңағы жас мамандар, жаңағы дәрігер, жаңағы денсаулық саласында, спорт саласында, мектеп, мұғалімдер саласында, жоғары оқу орындарының сонымен қатар биылғы жылы оның ішінде жаңағы Қазпочтада қызмет істейтін жас мамандар. Енді өзі категория сайты бір 18 бен 35 жас аралығына дейін, енді өткен 18 дегеніміз ол жаңағы жұмыс істеп, ол жаңағы өзінің несін төлей алатындай сондай азамат болу керек. Сонымен қатар төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері. Сосын мемлекет, жас мемлекеттік қызметкерлерде бұл документ қабылдау жүрілді уже. Енді арнайы комиссия қарап, бағалап, енді ойлаймыз осы келесі айдың соңына қарай осы жас мамандар баспаналы болғанын көріп құттықтап жатамыз. Бұнда тағдыр кімге мүмкін сондай. Енді жаңа қаражаттар есебінен жалпы шамамен қанша адамның өтініші мақұлданады деп жоспарлап отырсыз? Енді былтырғы жылы 92 адам алса, биыл 100-ден астам адам соған ілігетін шығар деп жоспарлап отырмыз. Енді бұл жерде тағы да айта кететіні, бұл негізгі бөлінетін қаражаттың несі бұл 20 миллион теңге көлемінде. Егер ол өзінің қаражаты көп болғаны артық үлкен қымбат үйлердің болса тағы да қарайды. Міндетті түрде өз қаражатын қосуына болады. Өз қаражатын қосуына болады. Ол міндетті түрде өзінің жаңағы арнайы несиені алушы адамның алғашқы жарнасы болу керек. Ол жаңағы 10% дейді, және 20 миллионның 2 миллион теңге. Сонымен қатар бұның бір жақсысы 6% болады. Сонымен қатар бұның жылдық несі 19 жылға дейін. Ұзақ 19 жылға дейін. Бұл жаңа үйлерден, сосын жаңағы қазіргі қолданыстағы үйлерден де алуға болады. Былайша айтқанда жаңағыдай құжаты комиссия шешімі бойынша мақұлданып жатса, міне кез келген үйде кез келген адам алынады. Иә, жылы жаңа үйді таңдап. Иә, бүгінгінің өзінде Қарағанды қаласы бойынша 700 арнайы өтініш түсіп отыр екенін ойлаңыз. Сонда жылда осы бағдарламаға жылда әр азамат сізге енді мүмкіндігіне қарай жаңағы әр несі бар оның, жаңағы оның комиссия өзі қарап жатады, оның отбасылық жағдай талаптары бар. Бала шағасы бар ма, жаңағы қанша жыл жұмыс істеп жатыр, қандай да бір анықтамаларын қарайды екен. Иә, анықтамаларын қарайды. Сол өзі мүгедектігі болып жатса. Иә, арнайы біз осы мақсатта арнайы орталық коммуникация қызметінде брифинг өткіздік, сонда жарияладық, айттық, және де осы біздің мынау Қарағанды жастар басқармасының арнайы жас про деген мынау әлеуметтік желі, Фейсбук, Инстаграмда желілер бар, соның бәріне жаңа қандай талаптар келеді, анықтама қайда, қайда хабарласу керек, соның барлығын анонс ретінде, жаңа видеоролик ретінде бәрін де салып тараттық. Дәуірде Қарағанда, одан енді биылғы жыл Теміртауда, басқа қалаларда да. Енді жоспарлап отыр, енді бұл Балқаш, мынау жақын Саран қалаларында осы алдағы уақытта жоспарлап отыр. Өйткені қазіргі жастардың сұранысы, өйткені қазір үлкен бір мәселе қазір баспана мәселесі болып тұр. Жастарды баспанамен жұмыспен қамтиды, соның ішінде әсіресе үлкен бір мәселе осы баспана мәселесі болып тұр. Нұржан Ағыбайұлы, енді бізде NEET жастар дегенде бар, жұмыспен, еңбекпен, басқа да оқумен қамтылмай қалған жастар. Осы жастар қатарымен жұмыс қай бағытта жүріп жатыр? Жақсы айтып кеттіңіз, рас, қазір қоғамда үлкен бір мәселе. Кейінгі кезде NEET жастар деп айтып жатыр ғой, бұл жаңағы қоғамнан тыс қалған, жаңағы жұмыс істемей сондай кейде бір мамандықтары болса да жұмыс істемей сол қоғамға қатынсыз болып қалып сондай бір жастар бар. Мысалы айтатын болсақ, кейінгі уақытта біз үлкен жұмыс жүргізгенбіз. Мынау кейін мынау 2004 жылдан бастап мына 20 жылға дейін уақыт біз Қарағанды облысы үштікте жүрдік, жоғары үштікте. Жаңағы NEET жастардың санатының көтерілгендігі өздеріңізге белгілі. Мынау жұмыспен қамту орталығы, мынау басқармасы бар, жастар басқармасы бар, мынау қазіргі мансап орталығы бар, мынау қала аудан әкімдіктері күнделікті осы жастарды жұмыспен қамту мақсатында арнайы жаңа жұмыс орындары жәрмеңкелерін ұйымдастырып жатыр көптеген. Сонымен қатар біздің арнайы өңірлердегі, жаңа айтып кетті ғой, қаланың өңірлердегі жастар орталығының мамандары бар, жаңа мансап орталығы бар, полициямен бірге арнайы аулаларда жүріп жаңағы таныстырып сөйлесіп жаңағы бағыт бойынша жүргізудің арқасында биылғы жылы біз мысалға айтатын болсақ, мынау республика бойынша 10.2% болып тұрған бізде NEET. Биылғы жылы осы 1.90-ның қорытындысы бойынша 6.8-ге түстік, сонда 4.2%-ға біз төмендедік та. Сонымен қатар біз
қазір облыстардың деңгейінде 8-ші орынға төмендедік. Бұл да қарап отырсақ, жүйелі жүрген жұмыстардың арқасында жастарды жұмысқа тарту, оның ішінде жаңағы ақпараттық, жаңағы мешіттің жанында да болсын, жаңағы арнайы жаңағы ақпараттық жұмыстар жүргізілді, онда жаңағы бос жұмыс орындары жөнінде. Сонымен қатар сол азаматтарды алып барып арнайы кәсіпорындарға экскурсиялар ұйымдастырдық. Ол кісілер сол жерде жаңа қандай мамандық бар екен, қандай жалақысы бар екен, өз көздерімен көрді. Сонымен қатар бізде мүмкіндіктер марафон деп арнайы жасап, осы мынау жергілікті өңірлердегі, оның ішінде мынау жеке шаруашылық серіктестерінде тіркеуде тұрған адамдар бар, тіркеусіз тіркелмей жұмыс істеп жүргендер бар. Мысалға кейбір әйел адамдар бар, отбасы баламен ғана отырып қалғандар бар. Тіпті диплом бар, жұмыс істемейтін адамдар бар, солармен арнайы бөліп категория бөліп. Олар да енді осы ни санатын толықтырып отыр сонда, иә? Мысалы баламен отырып. Түсіндіру жұмыстарын жүргіздік, түсіндіру жұмыстарының арқасында, мысалға айтатын болсақ, жаңағы пайыздық төмендеп отырдым ғой. Бірақ кейбір жағдайда болды, ол жаңағы кейбір жастардың арасынан агрессиялық түрде жаңағы айтпай, жаңағы кейбір азаматтар белгіленген жаңағы тұрған адрес бойынша жоқ болып шықты мысалы, немесе бала басқа қалаға көшіп кетуі бар. Міне сондай болды. Кейбіреулер жаңағы сұрастырып келіп, өздеріне керек мамандығын алды. Көп жағдайда мысалға айтатын болсақ, жаңағы жеке шаруашылық серіктестер істеп жүрген жұмыстар, мынау біздің бағдарлама бойынша айтқан кезде, кей жағдайда оларға жаңағы оның қаражаты қызықтырмайтынын айтты. Кейбіреулер тіпті жұмыс істегісі келмейтінін айтты. Мысалға айттым, сондайдың шаралардың арасында бізде 100-ге тарта, оның ішінде жаңағы психологиялық және заңгерлік консультациялар да ұйымдастырылды. Осы жүйелі жұмыстың арқасында, жаңа айтып кеттік, біз НИТ санатындағы жастардың 4-8%-ға түсіп отыр ғой. Осы негізі қалада ма, ауылда ма көп осындай санаттағы болып? Мысалы айтатын болса, енді әрқилы бұл. Қалада да, ауылда да бар. Көп жағдайда ауылда болады, ауылда өздеріңізге белгілі жұмыс орындары жоқ. Сондықтан жаңағы көп жағдайда сол бір проблеманың шешілмей жататыны сол болып тұрады, мысалға айтатын болсақ. Или ұсынған жұмыстың қаражатын мардымсыз деп олардың шықпауы да осыған себептер тұрғызып жатады. Әзірде ізденімпаз, зерттегір, сондай бір ерекше тың идеялы бір жобалармен бөлісіп жататын жастарымыз да аз емес. Жастардың мысалы жобаларын стартап қандай да бір жаңа істерін қолдау бағытында да сонда мемлекет тарапынан айтарлық көмек бар. Мысалға айтатын болсақ, көмек бар. Бізде мысалға айтатын болсақ, өзі облыста мысалға бүгінгі таңда 306,127 ма сондай жастар бар, оның ішінде 240,000 қалада, 60,000 ауылдық жерлерде жастар орналасқан. Енді қарап отырсақ, енді бүгінгі таңда біздің жастар басқармасында жас фонд деген арнайы бір жоба іске асырылып жатыр. Ол кейінгі 3 жыл болып қалды. Бұнда жаңағы өңірдегі жаңағы жастарды қолдау мақсатында бұл биылғы жылдың өзінде де 10 миллион қаражат бөлінді. Бірақ 100 есеп айлық көрсеткіш ретінде береді. Бұл 369,000 теңге көлемінде бір жобаны ұсынады. Онда мысалға айтатын болсақ, бұл екі бағытта қаралады. Бірінші, шығармашылық талантты жастардың халықаралық және республикалық байқауларына қатысуы. Екінші, сол өңірлерде жастардың уақытын тиімді пайдаланып сондай бір іс-шараларды ұйымдастыру. Мысалға айтатын болсақ, осы биылғы жылдың өзінде бізде арнайы бір комиссия өтті. Бір 6-7 адамның біз комиссия бойынша қарап, онлайн түрінде зуммен өткізіп жобаларын ұсынады, комиссия қарап, қолдайтын болса қолдайды, қолдамайтын. Бұл кәсіпкерлік емес, шығармашылық бағытта. Жастарға арналған, жастарға арналған. Мысалға айтатын болсақ, былтырғы жылы Балқаш қаласына Қасымова Дана деген қыз бала қатысыпты екен. Ол жаңағы үрмелі аспаптармен өзінің бір жаңағы музыкалық жаңағы қабілеті бар. Бұл Ресейдің Курганск қаласындағы бір байқауға баруға. Бұл өтінім қабылдап, былтырғы жылы қаражат беріп, ол қыз баламыз барып қатысып, гран-при жеңіп әкеп, және сол жақтағы үлкен бір атақты бір музыкантты мастер-классында алып келді. Мысалға айтамын, бұл да бір жетістік, жаңа бала бар өзінің өмірін шындап келді. Сонымен қатар мынау Қарқаралы ауданының Аппаз ауылында бүгінгі таңда бір атын шататпасам Алтайыр деген азамат қойдым, мынау театр өнеріне балаларды бар болып жатыр, мына Тәттімбет колледжін бітіріп барған, жеке шығармашылық балаларды жаңағы сондай қабілетке арнайы кабинетін ашып жастарды. Бұл бала да өзі өтініш түсіп мынау Көкшетау Бурабай фестқа барып қатысып арнайы конкурс, ол жерде бас жүлдені алып әкелді. Мысалға айтатын болсақ, жаңағы өзі жетелеп жүрген балалармен шәкірттермен барып келді, әлі тәрбиелеп жатыр. Бұл анау әлеуметтік эффекті бар. Бұл ұтып әкелді, сол арқылы өз балаларын тәрбиелейді деген сияқты. Биыл да жүріп жатыр. Пайдалы дүние, ақшаның тек кеткен емес. Бүгінгі телеарнаны көріп отырған біздің жастарымыз болса, өңірлерден де әсіресе міндетті түрде біздің жаңағы Жаспро, мынау жастар басқармасының Facebook, Instagram әлеуметтік желілерінде осының арнайы афишасы жүр. Сондықтан соған хабарласып, өзінің жобаларын ұсынса, оған қолдауға мүмкіндік бар. Жаңағы айтып кеткендей, бұл Жас фонд деген жаңа айтып кеттік.
Мысалы айтатын болсақ, Приозерск қаласында, но қазіргі джиу-джитсу деген спорт түрі өзі олимпийский емес, бірақ кейін көлемде кейін тарап кетті. Сондағы бір бала екінші орын алып қалып тұр, бірінші орын алған қаражат береді екен, сол мен соған ұсыныс түсіремін деп комиссияға айтып, жүлде әкелемін деп барған адам сол Абу-Даби қаласына барып алтын медаль әкеліп отыр мысалға. Бұл да бір сол жастарды, сол төңірдекте жатқан жастарға бір үлкен қолдау серпін тигізеді. Бұл келешек үлкен бір болашақ спортсмен болып көреді. Бүгін теледидарды көріп отырған жастар, жас достар осы біздің арнайы жаңағы парақшамыздан қарап, арнайы жобаларға қатысып, өздерінің бақтарын сынау өтек. Өйткені сонымен қатар біз бүгінгі таңда мынау арланып отырмыз. Тәттімбетте 709-шы сол ненің ішінде отырмыз, арлам отырыстың ішінде жастар басқармасы. Сондықтан сол жерге барлығы келіп қатысуына шақырамыз. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, бүгінгі қоғамның қозғаушы күші жастар. Сондықтан жастарға үкімет тарапынан, жергілікті билік тарапынан қашанда қолдау бар. Сондықтан қашанда хабарласып, қандай да бір өздерінің жобалары болса, бір тың идеялары болса, біз қашанда есігіміз ашық. Келіп бізге хабарласып, мында болады, қолдау мүмкіндігінше қолдауға тырысамыз. Нұржан Ағыбайұлы бүгін хабарымызға қатысып, мынау жастар мәселесі бағытында, бүгінгі тың жобалар, жаңа дүниелер турасында, оларды еңбекпен қамту бағытындағы іс-шаралар жайында барынша ақпарат бергеніңізге алғысымды айтам. Істеріңізге шығармашылық бағыттағы жұмыстарға сәттілік тілеймін. Рахмет. Хабарымыз осымен тәмам. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Қарағанды облыстық жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарманың басшысы Ілияш Нұржан Ағыбайұлы. Келесі эфирде жүздескенше күн жақсы болсын.